Петропавлда ризашылық атты қайырымдық дүңгіршек ашылды. Шымкент қаласының тұрғындары жаңа заман талабына сай бірыңғай төлем құжатын пайдалана бастағанына бір жыл толды. Ақтөбе облысында жыл басынан бері 16 мыңнан астам сәби дүниеге келсе, соның 1 мыңға жуығы шала туған нәрестелер. Қарағандыда саябақтан 43 орындық және 22 қоқыс жәшік ұрлаған азамат қолға түсті. Оңтүстік Қазақстан облысындағы опера және балет театрында Абай операсының премьералық қойылымы өтті. Петропавлда ризашылық атты қайырымдық дүңгіршек ашылды. Бұл отбасылық жағдайы төмен жандарға көмек көрсетуге арналған дүкен. Облыс орталығында ризашылық қайырымдылық дүңгіршегі ашылды. Нұр Отан партиясы қалалық филиалы мен Эра Милосердия қоғамдық бірлестігі мұрындық болған бұл дүңгіршек отбасылық жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсетуге арналған. Қазіргі таңда Эра Милосердия бірлестігінде 87 жағдайы төмен отбасылар тіркеуде тұр. Морозов, понимаете, я просто читаю письмо, что в подарок дедушка Мороз от тебя. Жаңа жыл алдында Аяз атаға арналған хаттарды жағдайы төмен отбасыларға таратамыз. Міне мына хатта кішкентай бүлдіршін қуыршақ және әдемі көйлек да болса екі тәтті шоколад беріп жіберіңізші деген. Көріп тұрғандарыңыздай олардың жағдайлары төмен. Сондықтан барлығымыз болып көмектесейік. Наталья Герберт 6 баланың анасы. Бүгінгі таңда көп баланы түгелдей киіндіру үшін біраз қаражат қажет. Сондықтан осындай көмектер аз да болса бізге көмегін тегізеді дейді. Эра Милосердия бірлестігіне үлкен алғыс білдіремін. Балаларға киім-кешек, ойыншықтарды тегін береді. Аз да болса ақшамызды үнемдейміз. Олар тіпті азық-түлік алуға да көмектеседі. Ал зейнеткер Галина Коль немерелеріне киім-кешек және ойыншықтар алды. Өзіне де бірнеше киім таңдап алды. Мұндай дүңгіршектің ашылғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Өйткені дүкенде киім-кешектер қымбат тұрады. Оны алуға жағдайым жоқ. Сондықтан бүгін өзіме немерелеріне бірнеше киім-кешек таңдап алдым. Қайырымдылық дүңгіршегінің қаланың басқа да орындарында ашу көзделіп отыр. Бұл жерге келген әрбір адам өзіне қажетті заттан таңдап алуға болады. Бұл іс-шара партияның бақытты балалық шақ жобасы аясында жүзеге асырылуда. Егер де сіз жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсеткіңіз келсе, Нұр Отан партиясының қалалық филиалы кеңсесіне Абай көшесі 15 мекенжайы бойынша не болмаса Эра Милосердия қоғамдық бірлестігіне киім-кешек, аяқ-киім, жиһаздарды апарып берулеріңізге болады. Мұнда әрбір қала тұрғыны киім-кешек, аяқ-киім тіпті жиһаздарын әкеліп тапсыруға болады. Аталмыш дүңгіршек Мир көшесі 69 мекенжайы бойынша орналасқан. Дүңгіршек бейсенбі-жексенбі күндері аралығында сағат 9-дан 13:00-ге дейін жұмыс істейді. Шымкент қаласының тұрғындары жаңа заман талабына сай бірыңғай төлем құжатын пайдалана бастағанына бір жыл толды. Қазіргі кезде қала тұрғындары керек төлемді интернет арқылы да төлей алады. Былтыр қараша айында енгізілген түбіртектің жаңа үлгісі тұтынушылардың көңілінен шыққан. Олар бірыңғай төлем құжаты бойынша тұтынған табиғи газ, пайдаланған су мен электр жарығы үшін ғана емес, тұрмыстық қалдықты шығару қызметтері бойынша да есеп айырысуда. Тұрғындар бастама уақытымызды үнемдеуге, жол шығынын азайтуға ықпал етті дейді. Өте ыңғайлы. Бір түбіртекпен барлығын төлейсің. Бұрын газ, су, электр жарығын төлемдерді бөлек төлейтін едік. Ұзын сонар кезекте тұратын едік. Қазір рахат болып қалды. Жүйенің тағы бір жаңалығы төлемдер интернет арқылы да жүргізіледі. Тек жеке есеп шотыңыздың нөмірін білсеңіз болғаны. Ескеретін жайт, егер де төленетін сома 2800 теңгені құраса, онда 3000 теңге төленіп, қалған ақшаны қалауыңызбен ұялы байланыс нөміріңізге салуға болады. Алайда бірыңғай төлем құжатын пайдаланбай жүрген жерлестеріміз де жеткілікті екен. Омега кірейін деп едім, оған жаңа Светтің шот нөмірі керек екен, оны қалып кетті. Ертеңге әкеп, соны өткізіп қайтадан төлеп кетті. Шілде айында бірыңғай төлем құжаты жүйесіне қосылған су арнасы маркетинг мекемесінің мәліметі бойынша бөлек түбіртекпен төлейтіндердің саны 7000-нан асады. 171 мың тұтынушысы бар серіктестік жаңа үлгідегі түбіртекпен азаматтарды жылдың соңына дейін қамтимыз деп отыр. Сол шағын аудандарға ол жерде тек қана су бар, свет жоқ, газ жоқ мысалы. Олардың энергопоток тарату үшін олар бір трансформаторға привязь жасайды олар. Частый трансформатор болса, одан 50 адам біздің абонентіміз су ішетін болса, тек қана бір трансформаторға бекітеді олар. Единый лицевой счет дейді, соман олар қиыншылық соғытуып жатыр. Бірыңғай төлем құжаттары бойынша қызмет энергопоток мекемесінің жеке 30-тан астам кассаларында тегін жүргізіледі. Бір жылдың ішінде жаңа жүйеге коммуналдық қызмет көрсететін 27 мекеме кірген. Ақтөбе облысында жыл басынан бері 16 мыңнан астам сәби дүниеге келсе, соның 1 мыңға жуығы шала туған нәрестелер. Дәрігерлердің айтуынша, жыл сайын шала туылатын балалар саны артып келеді.
Олардың барлығы жала туылған балалар. Бүгін олар бірнеше жыл бұрын өздері дүниеге келген облыстық перинаталдық орталыққа жиналды. 20-ға жуық бүлдіршінді ата-аналары дәрігерлермен кездесуге алып келді. Дәрігерлер мен сәбилер арасындағы кездесу жала туған балалардың халықаралық күніне орай ұйымдастырылған. Солардың бірі Адина сатып алды. Туылғандағы салмағы 1 келі 400 грамм болған қыз қазір 2 жаста. Анасының айтуынша, пысық. Бірінші дүниеге келгеннен кейін бұл қыз реанимацияда 3-4 күнде жатты. Сол кезде медсестралар, врачтардың күтімінде болды. Біз ата-аналары 3 сағат сайын барып емізіп тұратынбыз. Содан кейін өзіміздің қасымызға бір жеттен кейін келіп, содан кейін өзіміз қарайтын болдық. Облыстық перинаталдық орталық өңір бойынша шала туылған нәрестелер неге келетін жалғыз орын. 2008 жылдан бері перзентхана арнайы технология бойынша жұмыс жасайды. Дәрігерлер дүние есігін ашқан шақалақтың қалыпты салмағы 2 келі 500 граммнан артық болуы керек дейді. Дегенмен мұндағы қызметкерлер салмағы 500 грамм болатын баланы да қатарға қосып жатыр. Ал нәрестенің күніне толмай шала туылуына түрлі нәрсе әсер етеді. Ең бастысы ананың денсаулығында кінәрат болмауы тиіс. Қазіргі таңда шала туылған нәрестелер өте көп. Олардың себептері іштен туа біткен инфекцияға байланысты болуы мүмкін. Және де анасының денсаулығына байланысты болуы мүмкін. Қазіргі таңда экологический факторды әсер етуі мүмкін ол жағдайға. Жыл басынан бері облыстық перинаталдық орталықта 16 мыңнан астам бала дүниеге келген, оның 719-ы шала туылған сәби. Қарағандыда саябақтан 43 орындық және 22 қоқыс жәшік ұрлаған азамат қолға түсті. Полиция мамандары ұрланған заттар тәркілеп саябаққа қайтарған. Мемлекеттің ақшасына сатып алынған заттардың саябақтан жоғалып жатқанын тұрғындар бірден аңғармапты. Өйткені 30 жастағы күдікті орындықтар мен қоқыс жәшіктерді қалалық әкімшіліктің тапсырысымен қоймаға жөнелтетінін айтып ақталған. Бірақ растайтын құжат көрсетпеген жігіт кейін халықтың күмәнін келтірген. Біздің тұрғындар орындықтардың қайда апаратынын сұрады. Бірақ азамат әкімшіліктің тапсырысымен жұмыс істеп жатырмын деп ақталды. Бірақ шынында да ол базарда контейнерді жалғалып орындықтарды сатпақшы болған. Тәртіп сақшылары ұрыны уақытылы құрықтады. Бірақ азамат қолды еткен заттарды өз көлігіне тиеп жатқанда орталық жедел басқармасының бейне камераларына түсіп қалған. Қылмыс жасаған жерінен өзін әкімшілік қызметкермін деп таныстырған азаматты тәртіп сақшылары кеше құрықтаған. Кінәсін толық мойындаған жігіттен саябақтан ұрланған 43 орындық пен 22 қоқыс жәшіктері де тәркіленіпті. 30 жастағы күдікті кеше қолға түсті. Ұрланған заттар тәркіленіп саябаққа қайтарылды. Қазір кезде қылмыстық іс қозғалып, шығын көлемі есептелуде. Әзірге қала өз шығынын 500 000 астам деп есептеп отыр. Уақытша ұстау изоляторына қамалған 30 жастағы күдіктінің үстінен бөтеннің мүлкін тонау бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Әзірге шығын көлемі 500 000 астам теңгеге есептеліп отыр. Оңтүстік Қазақстан облысындағы опера және балет театрында Абай операсының премьералық қойылымы өтті. Ұлы ақын Абайдың философиясы, оның поэзиясы, бастысы ой елегімен бүгінгі қоғамды болжауы. Мұның барлығында көрермен сахнадан көре алды. Оның жүрек түбіндегі сырын ән арқылы тыңдады. Ал ақын Абайды сомдау Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Талғат Күзембаевқа жүктеліпті. Оқиға желісі бойынша ақын Абайдың қоғамдағы түйткілді мәселелерге көз жұмбай, тиісінше халықтың мүддесі үшін күресуі көрініс тапқан және қос ғашық Айдар мен Ажардың риясыз сезімдері де баяндалады. Қуантарлығы көрермендер залында аға буын ғана емес, бұл жолы жастардың да қарасы қалың. Көпшілік арасында қойылымды түрегеліп тамашалағандар да болды. Бүгін келіп сонда үлкен қуаныштамын. Тарихымызға барып жатырмыз. Абайды көріп жатырмыз, Айдарды көріп жатырмыз. Осы бір Шымкент опера театрының еңбегінің жемісін көріп жатырмыз. Осының бәрі еліміздің тыныштығы арқасында ол өткен керемет дауыс иелері әшейінде көп естілмей қалып жатады. Мына жерде енді нағыз дауыс иелерін көріп жатырмыз. Керемет әсердеміз.
Ұжымға қойылымды қою үшін көмекке Алматы қаласының Абай атындағы опера және балет театрының 7 маманы шақыртылып отыр екен. Айтулы еңбектің қоюшы режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Махинур Рахманова, ал шығармаға белгілі дирижер Асқар Бөрібаевтың өзі көркемдік жетекшілік етті. Ерекшелігі толығыменен біздің қойылымның басқадан қарағанда көшілгері болып отыр. Өйткені жаңағы Абай опера балет театрынан жетіспеген аспапты ойнайтын аспаптарды алып келіп жатырмыз өзімізге қатар. Ол енді аспаптар оның ішіндегі мысалы флита бар. Абай операсының премьералық қойылымы 2.5 сағат бойы көрермен назарына ұсынылды. Айта өтейік, айтулы спектакльге мейман өнерпаздарды қоспағанда театрдың барлық ұжымы жұмылдырылып отыр. Байланыс болсын, жолыңа, құбылар қалып қалқылыңа, алдың деме, алдың жарқын.